кір бетті жууға болмайды неге кірсабын терінің қорғаныш қабатын бұзады бет күтімі жайында көптеген тәсілдер бар алайда олардың барлығы бірдей барлық қыз келіншектерге көмектеседі деп шешім шығаруға болмайды жасөспірімдік шақта бетте алғашқы проблемалар пайда бола бастайды сол кезден бастап дұрыс күтім жасай білсеңіз теріңізді сақтап қала аласыз алғашқы безеу шыққан сәттен бастап күтім жасау жайлы ақпараттармен таныс болсаңыз оны іс жүзінде қолдансаңыз жүйелі күтім көрсетудің арқасында бетіңіз өте майлы және безеудің жиі шығатынына қарамастан бетіңіз таза әрі тегіс болып қала береді бұрынғы кездері адамдар кір сабын үй жағдайында рецептілермен бетке күтім жасаған бірақ ол кезде қазіргідей арнайы құралдар болған жоқ қой бары сол болған соң қолынан келгенше күтім жасады ал қазіргі таңда бәрі дамып келеді косметология дамыды әрі әр бет типіне арналған құралдар көп тек таңдай білу керек ерте жастан қай бет типіне күтім жасаса да өсе келе әр адам беті тегіс әрі таза болады сонымен қатар көп қыздар безеуді кетіру үшін бет терісін сабынмен жуып жатады ол теріге зиян мұны мен емес мамандар да ұдайы айтудан шаршамайды сондықтан тек арнайы құралдармен күтім жасау жөнінде мамандардың кеңесін алған дұрыс Сабымен әсіресе кір сабынмен неге бетті жууға болмайды адамның бет терісі құрғақ майлы орташа типте болса да қандай типте болса да өзінің пияш қабаты болады яғни беттің өзінің қорғаушы қасиеті болады мысалы шаң тозаңнан қорғау бетке әжім түсуден қорғау секілді ал сабын микробты өлтіруші құрал оның құрамындағы сілті беттің құрамын бұзады егер күнделікті бетті сабынмен оның ішінде кір сабынмен жуатын болсаңыз белгілі бір уақыттан соң беттің қорғаныш қабаты бұзылады бұзылады деген сөз адамның беті құрғап ерте әжім түсіп айналадағы лас ауа мен зиянды нәрселерден қорғай алмайтын болады кір сабын беттің табиғи майлылығын жояды ол бетке зиян сонымен қатар дене терісі мен бас терісін де жууға болмайды арнайы гель сабындармен жуу керек егер безеуді қатты кетіргіңіз келсе барлық бетке бір ғана безеудің үстіне кішкентай да етіп жағуға болады бетке емес кішкентай да безеуге ғана онда да абай болу керек күнделікті бетін кір сабынмен жуатын адамның беті егер 20 жастан бастап жуа бастаса 25ке келгенше жасы 30-35 жастағы адамның беті секілді болады Терсі салбырап құрғап әжім басады бұл айтып отырғандарымыздың бәрі косметологтардың кеңесі өзім жүгінген маманның баяғыда дәлелденген фактілерге сүйеніп айтқаны ал сабынның басқа денсаулыққа зияны жоқ дұрысы кір сабынды үй қызметіне қолданған жақсы ал сіз кір сабынды безеуді кетіру үшін қолданып көрдіңіз бе төменде жаза кетіңіздер арнамызда шығатын өзге де видеоларға назар сала кетіңіз денсаулығыңыз мықты болсын